Казак казнас галган Казан галасна сапар. Касым Жомарт Токаев Татарстан президент мен келиссөздөр жүргүздү. Казак татар катнасындагы жаңа жоспарлар жөнүндө репортаж. Кыянат пен аманат каралган таргезинде түрмөгө түшкөн 85 адамдын босап чыгууна аманат комиссиясы сеп болду. Жазыксыз камалгандардын окуялары сәлден соң. Рухани ошақ опырла бастады. Атырау облысы Сартоғай ауылының мәдениет үйі құлаудың азақ алдында тұр. Ескі болғаннан кейін тұрмайды ғой. Тұрмайды. Майладық қой, бәрі қайтадан құлап жатыр. Ал жаңа нысанның құрылысы 5 жылдай тоқтап тұр. Неліктен? Армысыздар, ардақтағай, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Сіздермен бірге мен Альбина Әшім және суырда аудармашы Шырын Жанғабыл. Ал енді рет-ретмен. Мемлекет башысы Касым Жомарт Токаев Мәскеуден кейін Қазан қаласына барды. Бауырлас Татарстанның президентмен жүздесіп, екі жақты қарым-қатынасты дамыту жайын талқылады. Қазақ пен татар арасындағы саяси, экономикалық және рухани байланыстардың тарихы тереңде жатыр. Президенттің өлкеге арнайы баруы да бұл қарым-қатынасқа ерекше көңіл бөліп отырғанын аңғартады. Казан қазақ үшін бөтен емес, түркі дүниесі үшін қасиетті шаһарда талай қазақ зиялысы білім алған. Алтын қазынамызға айналған шауқар туындыларымыз оның ішінде Абайдың бірінші кітабы да дәл осы шаһарда алғаш басып шығарылған. 21-ші ғасырда да Қазақстан мен Татарстанның байланысы бекем. Мысалы, былтырдың өзінде екі жақты алыс-беріс 200 миллиард теңгені маңайлаған. Бұған әрине ел басшылардың жылы қарым-қатынасы себеп екені жасырын емес. Қасым Жомарт Тоқаев пен Рустам Минниханов үш аптаның ішінде екінші мәрте бет-бе-бет жүздесіп отыр. Мемлекет басшылары әуелі ел астанасының тарихи жерлерін аралады. Қазан Кремлі бұл шаһардың жүрегі, оның ең көне бөлігі. Мың жылдан астам тарих бар қала дәл осы жерден бастау алған. Аумағы ат шаптырым кешенде ЮНЕСКО-ның қорғауындағы бірнеше тарихи нысан бар. Көп мұнаралы әйгілі Құл Шәриф мешіті татар жұрты үшін ерекше орынға ие. Ол тұрған жерде 16-шы ғасырдың ортасына дейін мешіт болып, кейін жаугершілік уақытында қираған. Жаңа мінәжат орнының ғимараты көптің қолдауымен 2005-ші жылы Қазан хандығы дәуірінің құрметіне бой көтерді. Биыл татар жұрты мұсылмандықты қабылдағанына 1100 жыл болуын атап өтпек. Оған Қазақстан да өз үлесін қосады. Президенттердің кездесулері жиі болғанмен талқылайтын мәселелер аз емес. Қазір екі елдің бірлескен жобалары көбейіп келеді. Мәселен, Қарағанды облысында көлік дөңгелектерін шығаратын ірі зауыт құрылысы жүріп жатыр. Ал әйгілі КамАЗ компаниясы Қазақстанда қосалқы бөлшектерін шығаратын бірнеше зауытты ашпақ. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Татарстан арасында бауырластық әрі сенімді қарым-қатынас орнағанын атап өтті. Я очень рад своему пребыванию здесь. Онда Қазақстан президенті ретінде келгеніме өте қуаныштымын. Сізбен елімізде бірнеше рет кездестім. Біз көптеген мәселе туралы, соның ішінде Қазақстан мен Татарстан арасындағы ынтымақтастықты дамыту және нығайту жөнінде сөйлестік. Екі жақты ынтымақтастыққа негізделген маңызды жобаларымыз бар. Егер Қазақстан мен Татарстан басшылары саяси ерік жігер танытатын болса, бұл жобалардың жүзеге асырылатыны сөзсіз. Біз үшін бұл үлкен мәртебе. Қазақстан мен Ресей арасындағы достық байланыстар аясында сіздің еліңізбен ықпалдастықты нығайту мүмкіндігін жоғары бағалаймыз. Қазақстан Татарстан Республикасы үшін стратегиялық серіктес. Қазақстанның аймақтарымен көптеген келісім жасалған. Сіздің еліңізде табысты жұмыс істеп жатқан компанияларымызды көптеп мысалға келтіруге болады. Қазақстанда 200 мыңдан астам татар диаспорасы тұрады. Ағайын халықтар тату тәтті тіршілік етіп отыр. Татарстанда да 2000-нан аса қандасымыз бар. Президент түбі бір елдер арасында мәдени байланысты нығайту керектігіне тоқталды. Действительно, между нашими странами имеются связи, которые уходят вглубь истории. Шын мәнінде, елдеріміз арасындағы байланыстардың тарихы терең. Тарихымыз ортақ. Бұл тақырыпта жазылған мақалалар мен кітаптарды қызыға оқимын. Оқыған сайын тарихи байланыстарымыздың соншалықты терең әрі сабақтасып жатқанына көз жеткіземін. Тіпті таң қаламын. Мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықты міндетті түрде дамыту керек деген пікіріңізді қолдаймын. Қазақстан бұған дайын.
Татарстан Ресей Федерациясындағы экономикасы дамыған өлкелердің бірі. Бауырлас халықтар бүгінде сауда саттықты жолға қойған. Қазақстан Қазанға қарай сармай, болат темірі, аккумуляторлар мен мұнай өнімдерін сатуға жіберіп отыр. Ал татар кәсіпкерлері Қазақстан нарығында полимер, көлік дөңгелектері, химиялық тыңайтқыштарды саудалай. Қазақстан біздің компанияларды қатты қызықтырып отыр. Себебі осыған дейін бірлесіп ашқан жобалар тиімді жұмыс істеп жатыр. Бизнеске қолайлы жағдай бар. Енді тікұшақ, кеме құрастыру, мұнай-газ инжинирингі, мотор құрастыру сынды салалардағы компанияларымыз қазақстандық әріптестермен ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі. Иә, Қазақстан мен Татарстан екі жақта қарым-қатынас көкжиегін барынша кеңейтуге бейілді. Екі елдің ағайындық қарым-қатынасы экономикалық байланысты нығайтуға үлкен сеп. Кездесу соңында Рустам Миниханов елдер арасындағы достық пен өзара түсіністікті нығайтуға қосқан үлесі үшін Қасым Жомарт Тоқаевты достық орденімен марапаттады. Это очень высокая награда, досток, само слово означает очень многое, дружба – это ведь многогранное понятие, поэтому считаю необходимым продолжать и далее работать над тем, чтобы укреплять настоящую дружбу между нашими народами. Шерхан Жамбулы, Мақсат Тастембек, Қуаныш Қалымұлы, Президент Телерадио кешенінің көмегімен, ұлттық арна Татарстаннан. Кездесуден кейін мемлекет басшысы Татарстанның ірі өндіріс орындарын аралады. Ресейдің үздік мұнай өңдеу зауыты мен әйгілі КамАЗ зауытының бүгінгі әлеуетін өз көзімен көрді. Қазақ-татар бизнес әріптестігінің көкжиегін дамыту жұмыстары қай бағытта жүзеге аспақ? Шерхан Жамбылұлы жалғайды. Татарстан бүгінде жылына 35 миллион тоннадай мұнай өндіреді. Қаралдында шикзат ретінде сатып қана қоймай, тереңнен өңдеп түрлі өнім шығаруды мықтап жолға қойған. Мемлекет басшысына өңірдің ғана емес тұтас Ресейдің мақтанышына баланатын Танайка компаниясының жұмысы таныстырылды. Бұл өндіріс кеңес одағы ыдырағаннан кейін Ресей аумағындағы жаңадан соғылған бірінші мұнай өңдеу зауыты. Әлемдік алып Shell компаниясының өзі құрылыстың қарқыны мен өнімнің сапасына таңданысын жасырмапты. Бүгінде татарлар қара алтынды тереңнен өңдеуді меңгерген. Бұл зауытта мұнайдан 25 түрлі өнім шығарылады. Мұнай өңдеу зауыты әлемдегі үздік ондықтың қатарына кіреді. Зауыттың жанармайы Еуро 6 стандартына сай. Қазақстан мұнай зауыттарының төрті балар дүниесі аз емес. Бүгінгі күнде кешен жылына 16 миллион тонна мұнай өңдейді. Ашық түсті мұнай өнімдерінің үлесі 85%. Бұл бізді заманауи әлемдік зауыттардың қатарына қосады. Сондай-ақ барынша экологиялық таза өндіріске ден қойып отырмыз. Көмір қышқыл газын ауаға жіберуді азайту үшін жаңа технологияларды енгіздік. Қазір Татарстан мұнай компаниясы Қарағанды облысында көлік дөңгелектерін шығаратын алып зауыт соғып жатыр. Инвестиция көлемі 125 миллиард теңге. Мыңнан астам жұмыс орны құрылады. Қазір олар Татарстандағы кәсіпорында өндірістің қыр-сырын меңгеріп жүр. Бұйырса осы зауытта өзімізде осылай барлығы шығаруға дайынбыз. На жерде білім алып, аман-есен ауылға қайтып келіңіздер. Мемлекет аралық келісімге сай, жұмысшылардың барлығы жергілікті тұрғындар болады. Өзімізге қажетті мамандарды Татарстандағы зауыттарды оқытып, өндірістік тәжірибеден өткізіп жатырмыз. Жалпы зауытта жылына 3,5 миллион шина өндіріледі. Осыдан кейін мемлекет басшысы КамАЗ зауытына барды. Бұл марканың өнімдері көпшілікке жақсы таныс. ТМД аумағындағы әрбір үшінші жүк көлігі КамАЗ. Қазіргі ауыр техникалар бұрынғылардан әлдеқайда көшілгері. КамАЗ Қостанайда зауыт соғып жатыр. Қазақстанда көліктің бөлшектері құйылады. Президент татар жерінде тәжірибе жинап жатқан тағы бір топ қазақстандық жұмысшылармен жүздесті. Сіздің жобаңыз бойынша агротехнологиялық бағыттағанымыз үшін сондай күшке бізге ие болдық, осындай бағытта жұмыс істеуге. Сондай мүмкіндіктерге бізге беріп атқан үшін көп-көп сізге рахмет айтқым келеді. Это большой проект, который даст очень серьезный импульс развитию нашей экономики. Жақсы мамандар болыңыздар. КамАЗдықтар тек жүк көлігін ғана емес, сонымен қатар автобус пен электробус және түрлі салалық көліктер шығарады.
Сауд жұмысы барынша автоматтандырылған. Жүк кабинасын құрастыру жұмысы толықтай автоматтандырылған. Соңғы неміс технологиясы зауыт иелерінің айтуы бойынша, бұндай жүйе тіпті Германияның өзінде жоқ. Темірді дайын кабинаға айналдыру үшін шамамен жарты сағат қана уақыт кетеді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Татарстан өндірісінің бүгінгі әлеуетін бағалады. Арнай көрме ұйымдастырылып, президентке жергілікті машина тікұшақ құрастыру, мұнай саласының өнімдері көрсетілді. Шерхан Жамбылұлы, Мақсат Астембек, Қуаныш Қалымұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна Татарстаннан. Қасым Жомарт Тоқаевтың Ресейге сапары саяси диалогты нығайтып, екі мемлекеттің әр салада ынтымақтастығын дамытуға сеп болады. Ресей президенті қазақ басшысының қазіргі саяси ұстанымы мен реформаларын қолдайтын мәлімдеді. Осыған қатысты сарапшылардың пікірін тыңдап көрсек. Екі ел арасындағы көптеген салалар бойынша тығыз байланыстар орнаған. Сауда саттық болсын, қауіпсіздік саласы болсын, инвестициялық байланыстар болсын. Және президент Тоқаевтың Кремльге сапар барысында қол қойылған құжаттар осы соңғы жылдарда қалыптасып үлгерген ынтымақтастық салаларын әрі қарай тереңдетуге үлесін тигізеді. Сондай-ақ Мәскеудегі кездесуде екі ел президенттері білім беру саласындағы ынтымаққа да баса мән бергені белгілі. Келіссөз нәтижесінде Қазақстанда Ресейдің жетекші жоғары оқу орындарының филиалдары ашылып, болашақ бағдарламасымен қазақ жастары көрші елде оқи алады. Осы білім саласына өзіміздің балаларымызды жіберудің өзін диверсификация жасау керек. Яғни біраз балаларымыз батыс білімін, біраз балаларымыз осы Ресейдің білімін алғаны өте дұрыс, өйткені бүгінгі таңда Ресей мен Қазақстанның арасындағы өнеркәсіптік кооперация, өнеркәсіптік интеграция ол бұрындан бері дамыған. Міне осы интеграцияны біз арғай дамытымыз керек. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы сауда саттық 5 миллиард долларға дейін ұлғаяды. Қазір екі елдің 3000-ға жуық бірлескен кәсіпорны бар. Алдағы уақытта ынтымақтастық артады. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов Өзбекстанға барып, ел президенті Шавкат Мирзиёевпен кездесті. Сапар қорытынсы бойынша ауыл шаруашылығы саласында екі жақты ынтымақтастықты жандандыру жөніндегі жол картасына қол қойылды. Сондай-ақ көкөніс өнімдері мен картопты сатып алуға шекті келісімшарт жасасты. Екі елдің іскер топтарының өкілдері машина жасау, логистика салаларында жалпы сомасы 661 миллион долларға жететін бірқатар коммерциялық келісімге уағдаласты. Жалғастырамыз. Қаңтардағы бүлік кезінде Ақтөбеде түсірілген тың бейнелер жария болды. Онда облыстық әкімдікке қарай бет алған шерушілердің полицияға күш көрсетіп, темір қоршауларын жұлқылағанын көруге болады. Бүлікшілер халықтың тыныштығын бұзып, қаланың қақ ортасында от жаққан. Қолдарын алған темір тесектер мен әкімдіктің терезесін сындырып, ғимаратқа баса көктеп кіруге тырысқан. Кей видеода бәзбіреулер мінген автокөлікпен полиция қызметкерлерін соғып өткені көрінеді. Өрт сөндіру қызметкерлерін соққыға жаққан. Сондай-ақ Алматыда қаңтардағы оқиғалар кезінде Қорғаныс министрлігінің 130 курсанты жарақат алғаны анықталды. Ал қаңтар оқиғасы кезінде Алматының шағын және орта бизнесіне келген шығын 42 миллиард теңгеден асты. Кәсіпкерлерден 2000-ға жуық өтінім түскен. Қазір мүліктік зиянды анықтау жөніндегі өңірлік комиссия 645 миллион теңгенің шығынын өтеу туралы шешім шығарған. Залал келген кәсіпкерлерге өтемақы төленіп жатыр. Аркенжан Әбдікәрімұлы балалар киімін сатумен айналысады. Жаппай тәртіпсіздік басталған күні дүкенін бұзақылар қиратып, тауардың бірін қалдырмай тонап кеткен. Соның кесірінен 3 миллион теңгеден аса шығынға батқан. 6-шы қаңтар күні сауда орталығының әкімшілігі дүкеніміз қирап жатқан туралы хабарлады. Дереу осында келдік. Өз көзімізге өзіміз сенбедік. Шашетіктен шығынға батқанымызды ойлап, өзімізді қоярға жер таппадық. Аркенжанның дүкені орналасқан мына сауда үйінде 100-ден аса дүңгіршекке зақым келген. Бірі тоналса, екіншісін қиратып, артынан от қойып кеткен. Шығынымыз есептедік 1 миллион 200 теңге болды. Қаңтардың 5-нен 6-сына қараған түні Гүлжан Кардиеваның дәріханасына бір топадан басып кірген. Айтуынша, бұзақылар ақша таппаған соң қолға түскенді алып кеткен. Камера видеофиксациядан қарасақ, жас жігіттер қолдарында балтасы бар, сөйтіп мына есікті шауып кірген, решеткіні бұзып,
мына жерден секіріп түскен, біздің екі ноутбукты алған. Сосын дәрілер алынған. Бұзақылар қаладағы тұрмыстық техника сататын ірі дүкендерді де тонаған. Мәселен, мына сауда орталығының астан кестеңін шығарып қана қоймай, бағасы 1 миллионнан кем тұрмайтын мыңдаған ұялы телефон ұрлаған. Қала бойынша дәл осындай 12 сауда орталығы зардап шекті. Очень сильно пострадали. Үлкен көлемдегі шығынға баттық. Сол кездерде еске алудың өзі ауыр. Тез арада жұмысты бастай алмай, қызметкерлеріміз табыссыз қала ма деп алаңдадық. Алматыдағы бүлік кезінде 40-тан аса тамақтану орны бүлінді. Келтірілген шығын көлемі 2 миллиард теңгеден асады. Бизнес нысандармен қатар қалада әкімшілік ғимараттар, банктер мен банкоматтар қиратылып тоналды. Алдын ала есеп бойынша шығын көлемі 112 миллиард теңгеден асып жығылады. Оның ішінде шағын және орта бизнеске келген залал 42 миллиард теңге. Онсыз да тығырыққа тірелген кәсіпкерлер бүлікшілер салған ойранның орнын әлі толтыра алмай әлек. Жазира Оразқызы, Ұлттық арна. Ал Қызылордадағы жаппай тәртіпсіздік кезінде облыстық жедел жәрдем станциясының қызметкерлері басын бәйгеге тігіп, қауіп төнсе де халыққа қалтқысыз қызмет еткен. Қаңтар оқиғасындағы қақтығыстан кейін де медицина мамандарының қорқынышы басылмаған. Дүрбелең кезінде шақыртулар саны күрт көбейіп, жедел жәрдем тынымсыз жұмыс істеді. Оқ пен от ортасында жарақат алған талай адам дер кезінде ауруханаға жеткізілді. Алайда бүлікшілер медициналық көмек көрсеткен мамандарды да қорқытып, күш қолданған. Соған қарамастан бригадалар соңына дейін өз қызметін адал атқарған. Сол күндері дәрігерлер 260 адамға көмек көрсетті. Неше түрлі жаңағы группировкалар дейміз ба, енді солардың арасында жүріп, жаңа науқастарға, зардап шеккендерге көмек көрсету барысында да біздің қызметкерлерге де өмірлеріне тікелей қауіп болды. Бұл жерде енді сұмдық болды деп айтуға да болады. Қаралы қаңтар кезінде ұсталған 85 адам тергеу изоляторынан шықты. Оларды босатып алған аманат комиссиясы. Алдағы уақытта жазықсыз отырған тағы бір қатар азамат шығарылуы мүмкін. Өйткені комиссия жұмысын тоқтатпайды. Тек қолданыстағы заңнамаларды өзгерту керек деп отыр. Аманаттың мақсаты жазықсыз қамалғандарға араша түсу. Жартайда 85 адамды босатып алды. Араларында кәмелеттік жасқа толмаған 12 жасөспірім және 2 әйел бар. Алайда олар енді бостандықта мүлдем тергелмейді дегенді білдірмейді. Заң бойынша олар 2 ай мерзімі бар. Сондықтан да негізгі бөлігі 85 адам шыққан. Оларға бас шарасы өзгертілді. Яғни қамаудан ешқайда кетпеу туралы қолхат негізінен осыған өзгертілді. Демек, екі айға дейін олар күдікті ретінде есепте тұрады. Алдағы күндері тағы 30-ға жуық адам босатылуы мүмкін. Босан шыққандардың бәрі кінәсіз, ал қанда қалғандардың бәрі кінәлі деген сөз емес. Ол қалған отырғандардың ішінде де кінәсіздер болуы мүмкін. Ол жұмыс жалғасады. Ал мына шыққандардың арасында да кінәлілер болуы мүмкін. Бірақ бұл жаңағы осы біздің атсалысуымызбен босап шыққан азаматтардың болашақтағы тағдыры да біздің комиссияның бақылауында болады. Комиссия бұл жұмыстар үшін ешкімнен ақша алмайды, оның үстіне қамауда отырғандардың көбінде адвокат жалдамақ түгілі артынан іздеп келетін адамы жоқ. Көбі коменданттық сағат кезінде қамалған. Кез келген адамды тоқтатып алып, қолынан телефонын қарап, жаңағы коменданттық сағат уақыты бұзған телефоннан жаңағы видеоны тапса, олардан бірден алып кеткен. Сондай оқиғалар көп та. Нақты олардың ешқандай аудио, фото, видео дәлелі жоқ, куәсі жоқ адамдар да ол жерде отырғандар көп. Біз соларды бірден тауып алып, қарап, мына кісіге қарсы қандай сіздердің айыптарыңыз бар? Қандай дәлелдеріңіз бар осы кісінің кінәлі екеніне дегенде, біз олардың көрсете алмай отырған жағдайларын анықтап, біз соларды шығаруға ұсыныс бердік және олардың көбі шықты. Комиссия енді қолданыстағы заңдарға өзгеріс енгізуге күш салмақ. Ол үшін келер аптада парламент депутаттарымен кездеспек. Аманаттың жұмысы мұнымен де бітпейді. Негізгі атқаратын іс алда. Өйткені қамауда әлі 800-ден астам адам отыр. Жазықсыз сотталып кету мүмкін жандар әлі де болуы мүмкін. Асима Нұрбайқызы, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал қаңтар оқиғасынан кейінгі президенттің шешімдері мен бастамаларын халық қолдап отыр. Бұл туралы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының өкілдері мәлімдеді. Ғылыми зерттеу мекемесінің тапсырысымен жүргізілген әлеуметтік сауалнама нәтижесі көрсеткендей, халықтың табысын арттыру мен инфляция деңгейін қалыпты деңгейде ұстау бойынша тапсырмаларды респонденттердің 80%-дан астамы қолдаған. Сонымен қатар құқық қорғау саласын реформалауға қатысты бастамаларды сауалнамаға қатысқандардың 70%-дан астамы қолдаған. Бұдан бөлек мысалы жағдайда утилизациялық алымды реттеу, мысалы Нұрсұлтан қаласындағы мысалы ЛРТ-ға қатысты мәселені шешуі, осындай жаңағыдай сауалдар қойылған болатын. Солардың ішінде жаңағыдай жаңа бастама ретінде Қазақстан халқына деген қордың құрылуы да 70%-ден аса адамның қолдауына ие болды.
Талдықорғанда қаңтардағы дүрбелең кезінде азаматтық белсенділік танытқан тұрғындар марапатталды. Олардың қатарында кәсіпкерлер, еріктілер мен белсенді азаматтар бар. Солардың бірі Индира Қасымова. Ол облыс орталығындағы ірі мейрамханалардың бірінде аспаз болып қызмет етеді. Бірнеше күн бойы 400-500 адамға ас әзірлеп отырды. Ыстық тамақ блок бекеттерде тұрған әскерилер мен тәртіп сақшыларына, емдеу мекемелеріндегі ақ халаттыларға күніне 2 реттен жеткізіліп тұрған. Бүгін Индира сияқты 20-дан астам қала тұрғынының кеудесіне Қазақстан патриоты төс белгісі тағылды. Қазақ еліне бұндай енді заман тумас екен, жастарымызға келешегі жарқын болса екен, бейбітшілік заманымыз болса екен, аспанымыз ашық болса екен. Нұр Отан партиясының атқарушы хатшысы Асхат Оралов партияның өңірлік филиалдарымен кеңес өткізіп, алдағы жұмыс жоспарын белгіледі. Нұр Отан ең алдымен қарапайым халықтың, мұғалімдердің, медицина қызметкерлерінің, кәсіпорын жұмысшыларының мүддесін қорғау керек. Әрі Жас Отанға ерекше міндет жүктеледі. Жастармен жұмысты жаңа форматта жүргізу қажет. Ауыл жастарына баса назар аударуды міндеттеймін, деді Асхат Оралов. Келесі аптадан бастап мәжіліс депутаттары халықпен кездесу үшін өңірлерді аралайды. Қабылдауға депутаттармен кездескісі келетіндердің бәрі де жазыла алады. Бастысы, кездесулер ашық форматта өтуі тиіс. Мемлекет басшысы өзекті мәселелерді айқындап, дағдарысты еңсеру мен жаңа Қазақстанды құру бойынша нақты міндеттер белгіледі. Қазіргі уақытта осы міндеттерді сапалы және уақытылы орындау үшін партиялық ресурстардың барлығын жұмылдыру өте маңызды. Өзге ақпарат, Қазақстанда карантиндік шектеулер жеңілдетіліп, шекарадан өту тәртіп өзгерді. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, енді азаматтарға 15 күнде бір рет құрлықтағы бекеттен өтуіне рұқсат. Алайда бұл барлық азаматтар емін еркін кіріп шығады деген сөз емес. Оның өз тәртібі бар. Атап өтерлігі, бұған дейін қазақстандықтар тек айда бір рет шекарадан өте алатын. Елдегі эпидахуал әзірге тұрақты. Өткен бір тәулікте 2498 адам коронавирус жұқтырды. 20 науқас қайтыс болды. Ем алып жатқан 367 адамның жағдайы аса ауыр. Өңірлерде айтарлықтай өзгеріс жоқ. 8 облыс әлі де қызыл аймақта. Сары аймақта Алматы, Ақтөбе, Атырау, Шығыс Қазақстан облыс болса, Шымкент қаласы, Жамбыл, Қызылорда, Маңғыстау, Түркістан облыстары жасыл аймақта. Қостанай облысы әлі қызыл аймақта тұр. Соңғы тәулікте 250 адамнан коронавирус анықталған. Өңірде тұрғындарды індетке қарсы вакциналау жоспарлы түрде жүріп жатыр. Осы уақытқа дейін облыс халқының 60% толық екпе алған. Ал ревакцинациядан өткендер саны 88 мыңға жуықтады. Сонымен қатар 8 мыңға тарта мектеп оқушысына вакцина егілген. Өзіміз отбасымызбен ақылдасып, бүгін баламызды осы вакцина алуға, бірінші кезегін алуға алып келіп отырмын. Қазір бүгін таңда балам алып шықты вакцинаны, өте өзін жақсы сезініп отыр. Атам қазақ айтады ғой, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деп, сол жолдың бірі осы вакцина деп білемін. Екінші наурыздан бастап жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заң күшіне енеді. Жаңа заңға сәйкес жануарларды қорлаған, қатыгездікпен түсірілген фото-видеоны кез келген бұқаралық ақпарат құралдарымен әлеуметтік желілерде жариялауға тыйым салынады. Жағдайды баяндау мақсатында ақпарат таратылса, бейне жазбадағы жануардың бетін бүркемелеу керек. Қоғамға зияны бар иесіз жануарларды ату, аулау тәртібі де қайта қаралады. Енді оларды мемлекеттік бюджет есебінен залалсыздандыру тиіс. Ал 2023 жылдан бастап үйінде жануар асырайтын азаматтар оны тіркеуге міндетті. Тіркеуге тұрғызу шығыны иелерінің өз қалтасынан төленеді. Тек әлеуметтің әлсіз тобына жататындар үшін мемлекет қаржы бөледі. Сондай ақ заң бойынша иттерді өз бетімен серуенге шығаруға да тыйым салынады. Елімізде әлеуметтік бағытта көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің 93% цифрланған. Жыл басында электронды қызметке көп балалы аналардың небәрі 1% жүгінсе, бүгінде бұл көрсеткіш 41%-ға жеткен. Сондай-ақ, былтыр дүниеге келген сәбилердің құжаттарына қатысты мәліметтерді аналардың 50%-дан астамы СМС арқылы алған. Бұл жайында Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Ербол Оспанов айтты. Вице-министр әлеуметтік әмиян атты жаңа жобаның бірінші кезеңіне де тоқталды. Оған Нұрсұлтан, Павлодар қалалары мен Ақмола облысының Ақкөл ауданы қатысады. Осы қызметтердің түрін электронды түрде 100%-ға жету көздеп отырмыз. Ал оның ішінде
60 пайызын тек қана проактивті түрде көрсету. Егер жылдың нәтижесі бойынша 700 мыңнан азамат проактивті түрде алған болса, ол дегеніміз 25 жылған 6 миллионға дейін өсіру көзделіп отыр. Мемлекеттік орган өкілдерінің қысым көрсетуі салдарынан қарағандылық бірнеше кәсіпкердің бизнесі тұралап қалды. Жөндеу механика зауыты аумағындағы үш бірдей кәсіпорын тұтынушыларын жоғалтып, жалғалған ғимараттың ақшасымен жұмысшылар жалақысын төлеуге қиналып отыр. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы бизнес өкілдерімен кездесіп, мәселенің мән-жайын анықтады. Ескі жөндеу механика зауытын 2007 жылы жергілікті кәсіпкерлер өз қарсына қайта қалыпқа келтірген. Тау-кен ауыл шаруашылығы техникасын жөндеумен айналысқан. Алайда осынан 5 жыл бұрын кәсіпорын қаржылық дағдарысқа ұшырап, қарызға 5 еден батқан. Бизнес серіктестеріміздің бірінің кінәсінен 2017 жылы қаржылық дағдарыс болды. Салық қарызы өсіп кетті. Сөйтіп бізді банкроттық тығырықтан алып шығу үшін салық органы тарапынан кәсіпорынды оңалту жөніндегі уәкілетті өкіл тағайындалды. Бастапқыда жұмыс жайлап жүрген. Кейін 2020 жылы уәкілетті өкіл ауысып, бар проблема сол кезде басталды. Жаңа келген өкіл тек қарызды талап етіп сотқа арыз берумен ғана айналысты. Кәсіпкерлер барлық сотта жеңіп шыққан. Дегенмен зауыт аумағында цехтарда жалғалып отырған фирмалардың жұмысы мәз емес. Ешкім мұнда техникасын жөндетуге келгісі келмейді. Тау-кен және өзге де кәсіпорындармен арада соңғы кездері қызмет көрсету жөніндегі келісімшарттар азайған. Бұрын соңында осындағы цехтарда 6 фирма жұмыс істесе, енді соның үшеуі ғана қалған. Жақында тағы біреуі кетпек. Көп адам бізбен жұмыс істеуге келгісі келмейді. Оңалту жөніндегі уәкілетті өкіл техникаларды, саймандарды аумаққа кіргізіп шығаруға тексерісін тым күшейтіп жіберген. Мысалға Тау-кен техникасы сайманы жөндеуге алып кірсе, оның иесі қайта алып шығу үшін қиналады. Жоқ құжатты сұрайды. Келген адамның кірген шыққанын қағазы бола тұра осылай істейді. Цехтарды жалғалып отырған фирмалар түгел кетсе, аумағы ат шаптырым зауытты ұстап тұру мүмкін емес. Ал бұған дейін мұнда жұмыс істеген кәсіпорындар мемлекет қазынасына 300 миллион теңгеден астам пайда келіп отырған. Оның үстіне 170 адам осында тұрақты еңбек еткен. Мемлекеттік орган тарапынан өкіл жағдайды оңалту үшін тағайындалғанымен бизнесіміз керісінше құрдымға кетіп барады деп қынжылады кәсіпкерлер. Мемлекет басшысы айтқан болатын, осы таяуда да айтты, үкімет алдында осы кәсіпкерлерге кедергі жасаған үкімет тарапынан, мемлекеттік органдар тарапынан қызметкерлер болса, оларды жаңағы жауапкершілікке тартсын деп. Құзыретті мемлекеттік органдардың тарапынан келген арнайы өкіл бұл өндірісті банкроттық ахуалға келтіріп тұр. Жалпы облыс бойынша мемлекеттік органдар тарапынан кәсіпкерлік салаға келтірілген кедергі тым көп. Былтырдың өзінде кәсіпкерлер палатасы 107 арыз бойынша шағын және орта бизнес өкілдеріне тиесілі 5 миллиард теңгенің мүлкін қорғап қалған. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай палата бұл бағытта жұмыстарды күшейте түспек. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Жастарға бизнесті дамыту үшін берілетін грант көлемі өсті. Ал жастар практикасымен жұмыс істейтіндерге қандай мүмкіндік берілмек? Экономика жаңалықтарында әріптесім Ақерке Бектас айтады. Қайырлы кеш. Кеш жарық, Альбина. Грант көлемі 1 миллион 200 мың теңгеге өсті. Ал жастар практикасымен жұмысқа орналасқандардың айлығы көбейген, жұмыс істеу мерзімі ұзарған. Жеңілдетілген автонесе бағдарламасына 150 миллиард теңге бөлу қарастырылып отыр. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің хабарлауынша, несе бағдарламасының әзірге екі нұсқасы ұсынылған. Біріншісі, жеңілдікпен берілетін несиеге 4 жылға 150 миллиард теңге бөлу ұсынысы. Оның 30 миллиард теңгесі алғашқы жылы берілуі мүмкін. Мамандар несие беру шарттарын 2015 жылғы ескі бағдарламамен бірдей етіп қалдыруды ұсынып отыр. Ал екінші нұсқа халықтың әлеуметтік осал топтарына бастапқы шарнасыз несие беру. Оған өндірушілердің кеңейтілген міндеттемелері, операторының өтел алым арқылы тапқан ақшасынан 100 миллиард теңге алынуы мүмкін. Несиені 7 миллион теңгеге дейін беру бастамасы талқыланып жатыр. Ұсыныстар экономикалық тиімділігі мен мақсатына байланысты айқындалады. Шетелден жұмыс күшін тартуға берілген квота биыл 16%-ке қысқарды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, енді елде 28 мың емес, 23 мың шетелдік маманды жұмысқа шақыруға болады. Квота 4 санатқа бөлінеді. Басшы және оның орынбасарлары, құрылымдық бөлімше басшысы, білікті жұмысшылар мен мамандар. Ал маусымдық жұмысқа 2300-ден аса адам шақырылады. Дегенмен бұл шараның еңбек нарығындағы тапшы мамандық иелері мен бейінді мамандарға қатысы жоқ. Былтыр елде жергілікті атқарушы органдардың рұқсатымен 14 932 шетелдік азамат еңбек етті.
Бизнесті дамыту үшін жастарға берілетін грант 1 миллион 200 мың теңгеге өсті. Еңбек министрлігі өкілдері биыл 20 мың адамға грант беру жоспарланып отырғанын айтты. Қаржылай қолдау жастар мен халықтың әлеуметтік осал топтарын өз ісін ашып, оны бастапқы құрал жабдықпен қамтамасыз етуге бағытталған. Сонымен бірге жастар практикасы және алғашқы жұмыс орны жобасына қатысатын жас мамандардың жалақысы 30 айлық есептік көрсеткішке дейін өседі. Олар енді 12 емес 18 ай осы жобаларға қатыса алады. Биыл жастар практикасына кемінде 22 мың адамды жіберу жоспарланып отыр. Осы аптада ғана қымбаттаған мұнай бағасы біртіндеп төмендеп жатыр. Сарапшылар бұған ақшта инфляцияның күрт өсуі себеп дейді. Өткен айда бұл елде инфляция 7,5%-ке жетіп, доллардың қымбаттап шикізат құнының төмендеуіне әкелген. Бүгін мұнай 0,42%-ке арзандады. Сонымен теңгенің долларға шаққандағы құны да әлсіреп жатыр. Қазақстан қор биржасында доллар 429 теңге 28 тиынға теңесті. Кешегі сауда сессиясында Америка валютасы 425 теңгеден сатылған еді. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай. Альбина. Рахмет, Ақерке. Хабарым жалғастырамыз. Соңғы 15 жылда Германиядан Қазақстанға тікелей тартылған инвестиция 5,3 миллиард долларға жетті. Оның шамамен 80% ауыл шаруашылығы, жаңартылған энергия көздері, денсаулық сақтау, көлік, логистика салаларына құйылған. Бүгін елордаға Германияның Шығыс Еуропа, Кавказ және Орталық Азия елдерімен ынтымақтастық мәселелері жөніндегі уәкілі Матиас Лютенберг бастаған делегация келді. Қазақстан-Германия қарым-қатынасының 30 жылдығы қарсаңында бүгінге дейінгі жетістіктер сараланды. Тараптар алдағы уақытта да ынтымақтастықты нығайтуға ниетті. Дипломаттардың сөзінше, сауда саласында да оң динамика бар. Өткен жылдың 8 айында екелдің тауар айналымын көлемі 3,4 миллиард евро болған. Бүгін кездесу барысында екі жақтың ынтымақтастықтың маңызды аспектілері туралы мазмұнды әңгіме болды. Күн тәртібіндегі халықаралық өзекті мәселелер бойынша да пікір алмастық. Германия біз үшін Еуроодақтағы негізгі стратегиялық серіктес, әрі Қазақстанның тәуелсіздігін алғашқылардың бірі болып мойындап, дипломатиялық қарым-қатынас орнатқан ел. 30 жылдың ішінде екі жақты ынтымақтастық ілгері дамыды. Мемлекет басшысының Германияға жасаған соңғы екі сапары өзара іс-қимылды жандандыруға жақсы серпін берді. Достық және сындарлы қарым-қатынастарды одан әрі нығайтуға ниеттіміз. Өзге ақпарат. Атырау облысы Сартоғай ауылындағы мәдениет үйінің құрылысы 5 жылға жуық уақыт тоқтап тұр. Бөлінген қыруар қаржы жетпей қалды. Ал елді мекендегі ескі мәдениет ошағы құлаудың аз-ақ алдында тұр. Меншікті тілшіміз Жандос Темірғали баяндасын. Сартоғай ауылындағы мәдениет үйі апатты жағдайда тұр. Салынғанына 70 жылға жуықтаған нысан бір кездері бастан аяқ жөнделгенімен көпке ұзамады. Бәрібір шөгіп барады. Қабырғасы қақырап, қасбеті опырылып құлап жатыр. Соған қарамастан, мұнда 80 адамнан тұратын 5 өнер ұжымы жұмыс істейді. Өзіміз краскілейміз, өзіміз ақтаймыз. Ескі болғаннан кейін тұрмайды ғой, ә? Тұрмайды. Майладық қой, бәрі қайтадан құлап жатыр. Ауыл халқының жаңа мәдениет үйін күткеніне 5 жылға жуықтады. 260 миллиондай қаржы бөлінген нысанның құрылысы тоқтап тұр. Екі мердігер де шаруаны оңдырмады. Ғимараттың қалқиып қаңқасы ғана тұр. Ашық тесік жатыр. Салғырттық танытқан бір мердігердің үстінен іс қозғалып, келісімшарт бұзылды. Екіншісі материалдардың күрт қымбаттағанын алға тартып, жұмысты орта жолдан қалдырған. Мұндағы жасалған жұмыстың өзінде шикілік көп. Шатыры жабылмаған, соның кесірінен жағылған сылақ сыз тартып қазір түсіп жатыр. Құрылысы жыр болған мәдениет ошағы тек сартоғайлықтар үшін ғана емес, іргедегі бірнеше ауылдың 10 мыңнан астам халқына қажет. Егер осы бір нысан салынса, өте жақсы болар еді халық үшін де, біздің қоғам үшін де. Мәдениет үйіне жиналатын халықтың мысалы көлемі көп болып тұр, сол кезде мысалы бұл қиын болып тұр халық үшін. Облыстық әкімдік 200 орынға арналған мәдениет үйінің құрылысы биыл жанданады деп сендірді. Жоба бастан аяқ қайта жасалып жатыр. Жобаны қайта жақсыртау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни осы 2022 жылдың 2-ші жарты жылдығында құрылыс жұмыстарын қайта жандандыру жоспарда тұр. Бірақ жауаптылар жоба құнының тағы өсетінін жасырмайды. Демек, құрылыстың да қашан аяқталатыны белгісіз. Атырау облысынан Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы.
Ал енді ауыл аймақтан жағымды жаңалық. Маңғыстау облысы Түпқараған ауданының тұрғындары кәсіп ашып, ауылдастарын жұмыспен қамтып жатыр. Бір жылда 100-ге тарта адам жұмысқа орналасты. Бүгінде олар тұрақты табыс тауып жүр. Аягөз Оралбайқызы баяндайды. Шетелдік көліктердің бамперін жасайтын цех облыста жалғыз ғана. Оның өзі биыл іске қосылды. Түпқараған ауданының тұрғыны Қадыр Елеусін өңірде жоқ кәсіпті қолға алып, бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында 5 миллион теңге грант ұтқан. Оған қажетті шикізаттарды шетелден алдырып, кәсіпті жолға қоюда әзірге бір адамды жұмыс қалған. Біздің кәсіп ерекшелігі, қазіргі автокөліктерге бұлар вамперлер шығармайды заводтардан. Біз сол вамперлерді шығарып жатырмыз. Бұл дейтін ең удары прочный от, біріншіден 150 кг-ға дейін көтереді адам үсте тұрған кезде. Екіншіден жара стойки, осын маразы стойки болады. Ауданда өңірлік бағдарламаясында 14 кәсіпкер 30 миллион теңгеден қолдау алды. Солардың бірі дәрігер Тәжихан Ізтұрова. Ол зейнетке шыққасын Ақшұқыр ауылында емхана салдырды. 23 адамға тұрақты жұмыс берді. Керекті құрал-жабдықтардың бәрі заманауи түгел қамтылған. Ең соңғы алып отырғаным осы рентген аппараты. Келген бізге пациенттер сақтандырылған болса, тегін алады. Екіншіден осы емханаға тіркелген болса тегін алады. Біз бірінші помидор дектік, одан кейін оны бітіріп, огурцы бөлу керек. Аудан аумағында жылыжай бизнесі де жетіліп келеді. Былтыр 360 тоннадан астам өнім алынды. Ақшұқыр ауылындағы мына жылыжайда жылудың жоқтығынан өнім аз жиналған еді. Кәсіпкер мемлекеттен демеу қаржы алып, газ құбырын жүргізді. Енді қызанақ пен қиярдың әрқайсынан 250 тоннадан жинауды жоспарлап отыр. Ауданымыздың ең басты кәсіп саласы ол мал шаруашылығы болып табылады. Одан бөлек Таушық ауылы дейміз, ауданымызға қарасты. Бұл жерде балықты ұстатылған күйінде жасап шығарамыз. Осы кешегі ДКБ бизнес жол картасы 2025 бағдарламасы мен ол кісілерден несие алды 4 миллион теңге көлемінде. Түпқарағанда бизнеске бет бұрған іскер азаматтар жетерлік. Былтыр 34 адам шағын несие алып кәсіп бастады. Тағы 3 тұрғын грант ұтты. Бүгінде ауданда 2000-нан астам кәсіпкерлік нысан бар. Бұл көрсеткіш алдыңғы жылмен салыстырғанда 103%-ға көп. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Зілбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Бүгінге осы маңыздары қызықты ақпаратыңыз болса, экранда көрсетілген нөмір бойынша хабарласа аласыздар. Аман сау болайық ағайын.